Қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге үй жағдайында дайындалатын тауық етінен стрипсімен бөлісемін. Алдымен тауық етін осы видеодағыдай турап аламыз. Турап болғаннан кейін чеснок, тұз, қара бұрыш саламыз. Өңдеуіштерімізді салғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Содан кейін айран құйып, 2 сағатқа маринадқа қойып қоямыз. Айранның орнына минеральный су болса, соныста қойып қоюыңызға болады. Дайын болған маринадымызды ұнға бірінші былғаймыз, одан кейін 2 жұмыртқаны езіп, соған салып, ұнтақталған чипсы немесе оның орнына кукурузный хлопьяны езіп, ұнтақтап, осындай етіп малып бәрін дайындап қоямыз. Қызып тұрған майымызға осылай қуырып аламыз.